ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер. ТДК 40 екі телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар топтамасы. Студияда Ершат Жаскелемұлы және Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен басты жаңалықтарға кезек берейік. Сенат депутаты үкімет басшысынан үш тілділікті қабылдамас бұрын бұқараның пікірін білуді талап етті. Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгінов әр саладағы жұмыс барысына қанығу мақсатында селекторлық жиын өткізді. Қаламызда бұралқы иттерден құтыру белгілері байқалуда. Үш тілде қатар білім аласың деп баланы мәжбүрлеу заңға қайшы. Сенатор Мұрат Бақтиярұлы үкімет басшысына депутаттық сауал жолдап, үш тілділікті қабылдамас бұрын бұқараның пікірін білуді талап етті. Депутаттың айтуынша, ата заңымызда баланың тілді таңдау құқығы жазылған, ал оған осы тілде оқисың деп міндеттеуге құқығымыз жоқ. Сондай-ақ сенатор ағылшын тілін білу білімділік көрсеткіші емес деген ойын ортаға салды. Жалпы білім министрлігінің үш тілділікті енгізуге шешімі асығыс деп бағалап отыр депутаттар. Толығырақ Хасел Мәбілдинованың бейнематериалында. Бүгінде тіл мәселесі де жер дауы сияқты қоғамда қызу талқыланып жатыр. Елбасының өзі жер реформасы комиссиясын құруды ұсынуда тілді де жан-жақты талқылауды айтқан болатын. Үш тілде еркін сөйлейтін білім министрі бұл мәселені үш жылда шешемін деп отыр. Ерлан Сағадиев үш тілділікке кезең-кезеңмен 2016-2019 жылдар аралығында көшеміз дейді. Осылайша үш жылдан соң Қазақстанда оқушылар үш тілде сайрап тұратын болады. Ал сенатор Мұрат Бақтиярұлының пікірінше реформашыл білім министрлігінің бұл жаңашылдығы асығыс қабылданған шешім. Үш тілділікті енгізуге кем дегенде 10-15 керек. Баланы нақты осы тілде оқисың деп мәжбүрлеу ата заңға қайшы дейді депутат. Жалпы біздің конституциямызда балалардың өзінің құқы бар. Құқы бала қай тілде білім алады, ол сол тілде білім алу керек. Оны міндетті түрде міндеттеу осы тілде оқысаң да оқисың, оқымасаң да оқымайсың деген ондай болмау керек. Сондықтан да мына қазіргі министрліктің мынау жылдам өте тез арада дайындықсыз бізге қанша мыңдаған педагогтар керек, оны дайындау керек. Мысалы, сол ағылшын тілінде, мысалы жаңағы жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде беретін педагогтар дайындауға кемінде 15-20 жыл уақыт керек. Өзге тілде сабақ беру бар, оны білу бар, және сол тілдің методикасын игеру, сол тілде беру ол үлкен мәселе. Оған ондаған жылдар уақыт керек. Мысалы, осы дайындықсыз бірден тілдерді енгізу, меніңше ол ақылға сыймайтын нәрсе. Үш тұғырлы тіл қазақ тілінің аясын тарылтады. Себебі білім министрлігі қазақ тілі, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы пәндерін мемлекеттік тілде, математика, физика, химия пәндерін ағылшынша, ал қалған пәндерді орысша оқытуды көздеп отыр. Ал біздің мұғалімдер ағылшын тілінде сабақ беруге дайын ба? Бұл мәселеде шикі. Ең бірінші этап, ең бірінші мәселе ол мұғалімдердің дайындау. Сол мәселеге көп деген уақыт бөлу керек, және ол ертең бола алмайтын нәрсе, себебі бір жаздың ішінде мен күмәнданам, егер де ол ағылшын тілін жеке емін еркін білмейтін болса, ол пәнді бере ала ма деген ойдамын. Халықаралық тілге айналған ағылшын тіліне деген сұраныс өсіп отырған сөзсіз, алайда ағылшын тілін білу білімділік көрсеткіші деген ұғым дұрыс емес дейді сенатор Бақтиярұлы. Ағылшындардың жаулап алған мемлекеттері, көптеген мемлекеттердің тарихы бар. Мысалы, Африкадағы жаулап алған мемлекеттер бар, отарланған. Азиядағы бар. Мысалы, сол мемлекеттердің өзінде біз қазір қарасақ, олардың көпшілігі ағылшын тілінде тәп-тәуір сөйлейді, әбіш-тәуір сөйлейді. Біз көріп жүрміз. Бірақ сол мемлекеттердің сол тілді білгендіктен күшті дамып бара жатқанын біз көріп жүрміз. Сондықтан да тіл ол дамудың бір шарты емес. Тіл мысалы дипломаттарға керек, инженерлерге керек, ірі кәсіпкерлерге керек. Ал бұқаралық халыққа тілдің мәжбүрлі оқыту, мен жеке біздің пікірімізше, меніңше бұл асығыстау шешім сияқты. Бүгінде асығыс қабылданып отырған үш тілділікті енгізу шешім аясында 7500 орта мектептің 2,5 миллион оқушысы ауыр сынақтан өтуге мәжбүр. Үкімет басшысы Кәрім Мәсімовке жолданған депутаттық сауалында сенатор Бақтиярұлы тіл мәселесін жан-жақты талқылауды ұсынды. Ол үшін бұқараның пікірін біліп, тіл мамандарын жинап комиссия құру талап етілді. Үш тілділік проблемасы қоғамда талқыланып жатқанына 1-2 ай болды, ал біздің халық қалаулылары маңызды мәселеге енді назар аударып жатыр. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы. Астанадан. Батыс Қазақстан облысы әкімі Алтай Көлгінов әр саладағы жұмыс барысына қанығу мақсатында селекторлық жиын өткізді. Кездесуде білім саласына бюджеттен бөлінген қаражаттың игерілуі, аймақтағы құрылыс жұмыстарының уақытылы атқарылуы, ұлттық бірыңғай тестілеуді ұйымдастыру мәселелері қаралды. Әр сала басшылығына өңір әкімімен берілген тапсырма тікелей режимде аудандарға жеткізіліп, әр істен нәтиже шығару жағы талап етілді.
Орал қаласының бұйылғы бюджеті 154 миллиард теңгені құрап отырса, оның 2 миллиардтан астам теңгесі игерілмеген. Ол ақша негізінен қаржы, құрылыс, кәсіпкерлік, индустриалды инновациялық даму басқармаларына тиесілі. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен жиында осы мәселе сөз болып, оны уақытынан кешіктірмей орынды жұмсау мәселесі көтерілді. Облыс әкімдігіне қарасты мекемелерде 1 миллиард 308 теңге игерілмей отыр. Оның басым бөлігі 601 миллион теңгесі кәсіпкерлік басқармасына тиесілі. 430 миллион теңге 29 сәуірде жай ұлттық қордан бөлінді. 152 миллион теңге қолдаудағы несиелер мен түсімдер. Ал қаржы басқармасына қарасты 253 миллион теңге игерілмеген. Құрылыс басқармасында 232 миллион теңге, оның ішінде 160 миллион теңгесі қалалық ауруханаға бөлінген. Құрылыс саласында Шыңғырлау ауданында балабақша салуға бағытталған 200 миллион ақша игерілмепті. Ал агробизнес 2020 бағдарламасы шеңберінде 50 миллион қаражат тиісінше жұмсалып үлгерілмеген. Денсаулық сақтау саласының объектілері жетерлік. Жолды тағы да айтуға болады. Жол мәселесі бойынша мынау жұмыспен қамту бағдарламасының бірінші бағыты бойынша осы инфрақұрылымдық жобаларға қаражат келу көзделіп отыр. Бірақ осы бірінші жартыжылдықта егер қаражатты игермейтін болсақ, ол қаражат келмейді. Яғни ол сізбен бізге тікелей байланысты. Осыған мұқият қараңыздар. Басқарма басшысы бұл орайда барлығы мемлекеттік тапсырыс бойынша байқаудың нәтижесінің күтілуіне байланысты кешеуілді деп, жоспардың жай орындалуына себеп болғанын алға тартты. Себебі біздер мемлекеттік тапсырысты 3 рет жариялауға мәжбір болдық. 466 миллион теңгенің қазіргі кезде 124 миллион 983 мың теңгесі игеріліп отыр. Бюджет қаражатын шашау шығармай, орнымен жұмсауды көздеген жиынға селекторлық режимде барлық аудан әкімдері де қатысты. Облыс басшысы кездесу соңында мемлекеттік бағдарламалар өз ретімен орындалуын талап етіп, білім саласы басшылығынан алда келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеу науқаны жоғары деңгейде ұйымдастырылуын тапсырды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Граварев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Бүгін облыс әкімі жанындағы жастар кеңесінің кезекті отырысы болып өтті. Кездесу барысында Батыс Қазақстан облысы жастар саясатының даму деңгейі мен жастар арасындағы жұмыссыздықты жою мәселелері талқыланды. Одан бөлек Ақжайық, Тасқал аудандарындағы жастар саясатының жүргізілу барысы мен аудан аясындағы жастардың проблемасы да назардан тыс қалмады. Тақырып толығырақ тілшіміз толықтырсын. Аймақ басшысы алдымен қаламыздағы Орал газ, мұнай және салалық технологиялар колледжінің ішкі жұмысымен танысып шықты. Одан әрі жастар кеңесінің отырысы басталды. Жастар арасындағы жұмыссыздықты нақты көрсеткішін кім жасап шығарады? Нақты жұмыспен, нақты сараптама жасаумен айналысатын орган бар ма? Бұл облыс әкімі Алтай Көлгіновтің жастар саясаты жөніндегі басқарманың басшысы Азамат Айтуевке қойған алғашқы сұрағы. Батыс Қазақстан облысының әкімінің жанындағы жастар кеңесінің бүгінгі отырысы жастар арасындағы жұмыссыздықпен күреске бағытталып отыр. Сөз алған жастар саясаты жөніндегі басқарманың басшысы облыстағы жастар саясаты туралы жалпы хабардар етті. Ал ұзақ сонар баяндаманы тыңдап шыққан аймақ басшысы нақты істермен айналысатын кезең келгенін тілге тиек етті. Тағы бір сұрақ, негізгі қиындықтар неде? Қандай қиындықтарға тап болуда жұмыс іздеген кезде жастар? Не жетпейді? Біріншіден жұмыс берушілер айтады, жастар келмейді дейді. Кейбір мамандықтар бойынша. Ол бір мәселе. Екінші жақтан жастар айтады біз кездескен кезде. Бізде тәжірибе жоқ болғандықтан бізді жұмысқа алмайды дейді. Сондай да не бар, мәселе бар. Тағы да бір өзекті мәселе, мектептен кейін мамандық таңдағанда бәрі заңгер, экономист сол жағынан білім алады да, жұмыс іздеген кезде көбінесе техникалық мамандықтар негізі керек. Техникалық мамандықтар сұрауда. Кеңес мүшелері, облыстағы басқарманың басшылары түгел қатысқан жиында облыс әкімі жастардың жұмыссыздық деңгейін азайту мақсатындағы жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Бірінші біздің мониторинг. Білім алған ертең дипломы бар маман, ол жұмыс табу керек. Соны біз жұмыс берушілермен тығыз жұмыс атқарамыз керек, жәрмеңкені ұйымдастыруымыз керек. Осыны сіз жаңағы өзіңіздің жоспарыңызға бекіту қажет деп ойлаймын. Бар ма жоспарымызда бұл мәселе? Олай болатын болса, жұмыссыз жастар іздеп қайда барады, соны дұрыс түсіндіңіз. Жаңа әлеуметтік желіні айттыңыз, әлеуметтік желі арқылы. Немесе теледидар, немесе газет бар, басқа да бұқаралық ақпарат құралдары арқылы сол жеткізу ол біздің міндетіміз болады. Бұдан бөлек жиын барысында Ақжайық, Тасқала аудандарындағы жастар саясатының даму қарқыны мен атқарылып жатырған істер көпшіліктің талқысына салынды. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.
Бүгінгі күні Орал қаласында апатты деп танылған 30-ға жуық тұрғын үй бар. Осы аталған ескі және апатты үйлердің тұрғындары жаңа пәтерлерге қоныстандырылу кезегін күтіп отыр. Ал Құрманғалиев көшесіндегі екі қабатты үш үйдің тұрғындары өз баспаналарын жауапты тұлғаларға апатты деп таныта алмай жүріп әлек. Өйткені үй қабырғаларында пайда болған жарықшалар күн санап үлкейіп, сөгілудің сәлақ алдында тұр екен. Жағдайды көріп қайтқан Ақбота Болатқызы толығырақ тарқатып берсін. Глядьте, вот тут что можно сделать? Что-то. Ничего тут не сделаешь. Вот это все штукатурка, вот у нее все эти доски, вот она, все течет. Вот здесь вот все мокрое, это все мокрое. Вот, глядь, вот. Ну дыра прям на улицу вот. Что, может здесь жить с детьми? Қаламыздағы Құрманғалиев көшесіндегі үшінші үйдің тұрғындары баспана мәселесімен көп жылдан бері әлек болып келеді. Айтуларынша іргес сөгіліп, қабырғасы қақыраған апатты енді күрделі жөндеуге келмейдіміз. Үй қабырғасынан пайда болған жарықшалар қазір кеңейіп, ал жауын шашын күндері ескі шатырдан сорғалаған жаңбыр суы екі қабатта орналасқан барлық пәтердің төбесін түсіріп, тұра алмайтын жағдай орныққан. Проблема у нас начались лет 6 тому назад. Көріп тұрғандарыңыздай жағдайымыз күн санап қорқыныш түске айналып отыр. Үй қабырғаларында орын алған жарықшалар осыдан 4-5 жыл бұрын орын алды. Құзырлы мекемелердің табалдырығын жыл сайын тоздырып келеміз, бірақ бізге ешкім көмек қолын созбай келеді. Жаңбырдың салдарынан пәтер төбесі құлап, мен 4 баламен үйді жалдап тұрамын, жағдай тіптен нашар. Тұрғындардың айтуынша аталған мәселемен қалалық әкімдікпен қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің табалдырығын тоздырдық дейді. Тұрғындардың ждағатты белсенділігімен төтеншеліктерде бірер күндері жағдаймен танысып, мәселені нысанаға алып кеткенмен олардан да мардымды жауап болмаған көрінеді. 5 мамыр күні төтенше жағдай департаментіне Құрманғалиева 3-ші мекенжайы бойынша тұрғындардан телефон түскен болатын. Олардың жағы айтуы бойынша үйдің жағы апат жағдай жөнінде. Оқиға орнына департамент мамандары барып қарады. Анықталғаны үйдің сыртқы қапталған кірпіштерінің бұрышта жарылғаны анықталды. Жағы үй екі қабатты. Жағы кірпіш қалауының құлауын қауіп ескерту мақсатында біздің құтқарушылармен қоршау белгісі қондырылды. Яғни тұрғындармен үйдің апат жағдайда қалай анықталу жөнінде түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Көше бағытындағы баспана қабырғаларының апатты жағдайына көше бойымен өткен тұрғындар да өз наздарын айтуда. Я считаю, что здесь не только. Бұл маңда бір мектеппен екі бірдей балабақша бар. Кішкентай балалар күнде осы маңнан өтіп, ойнайтын кездерде болады. Апатты екенін көріп тұрмыз. Бұл маңда өтпейтіндей етіп қоршауға алыну керек деп ойлаймын. Сақтансаң, сақтармын деген. Төтеншеліктер мұндай жағдайда үйелері арнайы мамандандырылған мекемені жалдау арқылы баспанаға тексер жүргізу керек екенін айтады. Егер үйдің негізгі құрылымдар апатты деп танылған арнайы қорытынды лицензиясы бар бағалау компаниясымен берілген жағдайда, сонда ғана тұрғындар Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес тұрғын үй кезегіне қойылмақ. Баспана үймен абдырап отырған тұрғындар қазіргі жағдайда өз үйлерін өздері күйттейтін жағдайға жетіп отыр. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында су көліктерінің маусымы ашылды. Дегенмен маусымның басталуы көңіл қуантарлық емес. Балық инспекциясы мамандары су көлігі қызметімен айналысатын кәсіпорынға жайық өзеніне шығуға тыйым салып отыр. Сондықтан маусым айына дейін емін-еркін жұмыс атқаруға мүмкіндік жоқ көрінеді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Флот жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қазір тек су үстімен Орал Барбастау бағытындағы саяжайға қатынайтын теплоходтармен жұмыс жасауда. Бұл жұмыстың шығыны көп. Жолаушылардың жолақысынан түскен табысқа кемелерін жөндеп күн көріп отырған кәсіпорынға қалалық бюджеттен қолдау көрсетіледі. Ол аз дейді. Суда қаңтарылып кемелері бос тұрған флоттықтар. Өйткені жолаушы тасымалына ай сайын 1,5 миллион теңге жұмсауға тура келетін көрінеді. На данный момент ввиду қазір балық аулауға тыйым салынды, ал жолаушы тасымалына рұқсат етті. 15-ші маусымға дейін біздер құм алу жұмыстарын жасай алмаймыз. Оған дейін жұмыстарымыз кешеуілдеп қалатын болды. Жылына осы су көліктерімен 35 мыңдай жолаушы тасымалданады. Қайықтардың қазір басым бөлігі ескірген. Ең соңғы үлгісінің өзі осыдан 15 жыл бұрын шығарылыпты. Мы произвели ремонт
Біздің кәсіпорын қазіргі кезде жайыққа шықты. Флот жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кемелерін жөндеумен айналысып жатырмыз. Одан бөлек Атырау қаласынан келген теңіз буксирін жөндейміз. Су барда оны жөндеп, толығымен аяқтауымыз керек. Одан кейін суға түсіреміз. Жетістіктерімізге тоқталатын болсақ, бүгінде жылдам жүретін жолаушы катері жасалып жатыр. Корпусы дайын, механизмдері құрастырылуда. Осы жылдың аяғына дейін оны да суға түсіреміз деп жоспарлаудамыз. Кәсіпорынның басты базынасы аз да болса қолдаудың молаюына қол жеткізу. Бүгінде су көліктері жөндеуге, жаңалауға зәру екендігін билік өкілдеріне жеткізіп қалуға тырысты. Эльмира Рахменшева, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК 42, телеарнасы. Құрметті телекөрермен, өңірімізде тіркелген қылмыстық оқиғалар мен төтенше жағдайлардан хабардар беретін жаңалықтарымыздағы оқыс оқиға айдарына да кезек келіп жетті. Қазір біздің эфирімізге айдарымыздың бүгінгі шолушысы Ақбота Болатқызы қосылып тұр. Ақбота, ендеше сөз кезегін өзіңе беремін. Рахмет, Эльмира. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Жан түршігерлік ірі жол апаты бүгін шаһарымызда таңғы сағат 4-тер шамасында болды. Шаған жағалау көшесінде ВАЗ-21-14 маркалы көлік жол жиегіне соғылып, көлік тізгінін ұстаған жүргізуші аман қалып, ал үш жолаушы өкінішке орай ажал құшты. Оперативные сводки сегодня в 4 часа. Бүгін таңғы 4-тер шамасында болған жол апатынан екі ер азамат мерт болса, ал 25 жастағы азамат облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмды. Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті, Орал қалалық ішкі істер басқармасы, Абай полиция бөлімінің қызметкерлері қалта ұрлығына барған бойжеткенді құрықтады. Оқиға Милан базарында болған. Яғни белгісіз біреу 39 жасар әйелдің сөмкесіне түсіп, жеке куәлігі мен банкомат картасын және 12 мың ақшасын қолды қылған. Ұрлық оқиғасы сол күні Арман сауда үйінде де тіркелген. Яғни 30 жасар әйелден сыртқы күртесінен 15 мың теңге қаражат ұрланған. Бірақ жедел іздестіру шарасы аясында күдікті ұсталынды. Қолданылған жедел іздестіру шарасы кезінде 1977 жылы туылған азаматша анықталып ұсталды. Қазіргі уақытта аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Үстіміздегі жылдың 24 мамыр күні сағат кешкі 22:30-да қаламыздағы Ақтөбе көшесі 178-ші үйдің бірінші пәтерінде тұрып жатқан 1978 жылы туылған азаматқа 1980 жылы туылған азамат дене жарақатын келтірген. Дене жарақатын алған азамат облыстық ауруханаға уақытылы жеткізілгенмен жарақатының ауырлығы салдарынан аурухана төсегінде көз жұмды. Ешірде жұмыс жасамайтын 36 жасар азаматты үкі үш түнгі іздестіру тобының қызметкерлерімен криминалдық полиция бөлімінің жедел уәкілдері ұстады. Қазіргі күні бұл азамат қала ішкі істер басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауда отыр. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабының 3-ші бөліміне сай, яғни денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру фактісіне орай іс қозғалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Ал 25 мамыр күні түскі сағат 16:30-да Петровский көшесінде Гелиус жанармай құю бекетінде белгісіз біреу 585 сынамасындағы алтын алқаны азаматшадан ашық түрде тонаған. Мұндай мәліметті ішкі істер органына 60 жастағы зейнеткер хабарлаған. Шығын көлемі 300 мың теңгені құраса керек, бірақ жедел іздестіру шарасы нәтижесінде 1975 жыл толған азамат күдікті ретінде ұсталынды. Тонау фактісі тіркелген соң полиция қызметкерлері көп кешікпей 45 жасар күдікті деп танылған азаматты ұстады. Қазіргі күні бұлтартпас айғақ зат, яғни алтын алқа тәркіленді. Бұл азаматтан ешқайда кетпейтін жөнінде қолынан қолхат алынды. Осы тонау фактісіне қатысты қылмысты жол патрульдік полиция батальонының инспекторлары ашты. Қазіргі күні Орал қалалық ішкі істер басқармасы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191 бабының 1-ші бөліміне сай, яғни тонау фактісіне сай істі қозғады, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Құрметті телекөрермендер, бізге келіп түскен қылмыстық ақпараттар тізбегі бүгін осындай болды. Айтып келмейтін апаттар мен айналаңыздағы алаяқтардан абай болғайсыздар демекпіз. Эльмира, кезек өзіңде. Рахмет, Ақбота. Біз жаңалықтарымызды одан әрмен жалғастырамыз.
қала иттерінен құтыру ауруының белгілері байқалуда. Мұндай ақпарды Орал қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы мәлім етті. Жуырда ветеринариялық станция қызметкерлерінің ұсынысымен екі иттен құтыру ауру белгілеріне қатысты сараптама алынып, аурудың белгісі расталған. Бүгінде ит дертіне қатысы бар адамдар жаппай егіліп, арнайы медициналық ем курсынан өтіп жатырған көрінеді. Өткен жылдың 3 ай кезеңімен салыстырғанда итке қабылу дерегі 100 көрсеткішке көп көрінеді. Бұған қалалық ветеринарлық станция бригадасы қызметінің қауқарсыздығы себеп дегенді алға тартады сала мамандары. Сондықтан тұрғындар назарына итке қабылу жағдайы орын алса, медициналық көмекке жүгінумен қатар тегін жүргізілетін вакцина екпесінен де бас тартпауға кеңес береді. Антирабиялық ем шаралар тегін, вакцинация тегін, оған ешқандай ақы сұрамайды. Бірінші көмекті травмпункттен алады, облыстық клиникалық больницаның қалған күндерін поликлиникаларда алады, емханаларында. Тұрғындардың жаңағы РПН бойынша. Даже кейбір белгісіз орны тұрақталмаған адамдар да алады оны, ешқандай ақылы қызмет болмайды, ақысыз қызмет болып есептеледі. Қылмыс жасалғаны туралы жалған ақпар берген азаматқа сот үкім шығарды. Оқиға былай болған. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданының тұрғыны Абылхайыров ішкі істер органына Samsung Galaxy S4 маркалы телефонын Чапаев ауылының тұрғындары Абишев пен Таухалахов ұрлап кетті деп арызданған. Сол күні арыз бойынша тергеу басталған. Алайда сотқа дейінгі тергеп тексеру барысында Абылхайыровтың ұялы телефонын өзінің абайсыздығынан аталған оқиғаға дейін жоғалтып алғаны анықталған. Ал оны арсыздықпен бас пайдасына қолданып, жазықсыз Абишевтен және Таухалықовтан телефон құнын өндіріп алуды көздеген азаматтың амал айласы әшкере болды. Полиция қызметкерлеріне жалған ақпарат берген үшін ол жазаға тартылды. Приговор Ақжайықовского районного суда. Ақжайық аудандық сотының 2016 жылғы 14 сәуірдегі үкімімен Нұрлан Чақпайұлы Абылхайыров қылмыстық кодекстің 419 бабының 2 бөлігімен және 420 бабының 1 бөлігімен, яғни қылмыс жасағаны туралы көрінеу жалған сөз жеткізген үшін, жалған айғақ берген үшін 3 жыл мерзімге бас бостандығынан шектеу жазасына тартылды. Үкім әзірге заңды күшіне енген жоқ. Батыс Қазақстан облысы прокуратурасының араласуымен айыппұл борыштарын өндіру көрсеткіші биыл 2015 жылмен салыстырғанда 2 есе ұлғайып отыр. Бұл ретте бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің де қосқан үлесі зор екен. Теледидар мен газет журналдарда істі болғандардың айыппұлдарды төлемеуі жиі айтылып, есімдері әшкере болу процесі жеңілдеткен. Марк Штукуроваға және Күншығаровқа қатысты айыппұл төлеу жазаларының бас бостандығынан айыру түріндегі жазасына ауыстырылуы, оның теледидар мен басылымда кең жариялануы борышкерлердің өтелмеген айыппұлдарын тез арада өз еркімен өтеуіне басты негіз болыпты. Облыс прокуратурасы мен сот актілерінің жалпыға міндеттілігі мен мемлекеттік материалдық жағдайын қорғау қатаң бақылауға алынған. Облыс прокуратурасы мен ағымдағы жылдың сәуір айында әділет департаменті қызметінде соттардың үкімдерімен тағайындалатын қылмыстық айыппұлдарды өндіру бойынша тексеріс жүргізілді. Және тексеріс нәтижесінде қабылданған прокурорлық ықпал ету шараларымен мемлекеттік бюджетке 57 миллион теңге өндірілді. Ал тек 2015 жылы сот орындаушылығымен барлығы 12 миллион теңге өндірілген болатын. Қадірменді көрермен, назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Мәскеудің Крокус Сити Холл концерт залында Батырхан Шүкеновті еске алуға арналған концерт болып өтті. Шараның ұйымдастырушылары марқұмның өнердегі жақын достары мен танымал әншілер және композиторлар. Сахнада Ауыз студия тобының танымал әндері мен Батырхан Шүкенов орындауындағы қазақ тіліндегі әндер де айтылды. Аталған концерттік шарадан түскен қаражат түгелдей әншінің ұлы Мақсұтқа табысталмақ. 25 мамыр күні Атырау қаласында қалалық теміржол бекетіне жарылғысыз зат қойдым деп хабарлаған азаматтың ізін суытпай құқық қорғаушылар қолға түсірді. Күдікті жергілікті уақытпен 12:20 102 нөміріне қоңырау шалып, бекет ғимаратына жарылғысыз зат орнап қалып жатқанын хабарлаған. Дабыл бойынша дереу жеткен арнайы қызмет орындарының мамандары нысаннан 150 жолаушы мен 50 бекет қызметкерлерін эвакуациялады. Артынша бекет аумағы түгелдей тексерістен өткізіліп, нәтижесінде жарылғысыз зат табылмады. Жедел қимылдау барысында тәртіп сақшылары жалған хабарламашыны ұзатпай қолға түсірді. Бұл 27 жасар Құлсары қаласының тұрғыны болып шықты. Қазір айыпты уақытша ұстау изоляторына қамауда жатыр.
қазақстандықтар ағымдағы жылдың сәуір айында валюта айырбастау пункттері арқылы 250 миллион қаржы сатқан. Ал ақпан мен сәуір айы аралығындағы сатылған қаржының құны 760 миллион долларды құрайды. Ауқымды көлемде қолма-қол доллар сату үрдісі қазірде қызу жалғасуда. Салауатты өмір салтын сақтау денсаулық кепілі. Бұл 73 жастағы Орал қаласының тұрғыны ардагер спортшы Чапай Иманғалиевтің өмірлік ұранына айналған сөз. Жасы егде тартқанына қарамастан ақсақал әлі күнге дейін самбомен айналысып, күн сайын көп уақытын жаттығу залында өткізеді. Чапай атай арнамыздың тілшілерімен ұзақ өмір сүрудің құпиясымен бөлісті. Чапай Иманғалиевтің жасы қазір 74-ке қараған, бірақ әлі тың, тіпті күрескенде кейбір бозбалалардан шырақтығымен басым түседі. Сондықтан да шығар өзімен шамалас ақсақалдардан жас көрінеді. 16 жасымда еркін күреспен заниматься еттім. Содан келе-келе сол спортпенен жақсы орындарға ие болдым. Ең соңғы менің тренерім Ганичев Николай Васильевич деген болды. Сол кісінің несіменен мен тренироваться етіп армияға кеттім. Армияда 68 жылы призывать етіліп, армияда гарнизоны, первенство чести гарнизон выступать еттім. Онда да бірінші орында жүрдім. Ардагер спортшының үлкен додалардағы жеңістерін шынында да жас спортшылар үлгі өнеге тұтады. Ол кісіні біз көптен білеміз. Ол бізге өнегелі ағай. Осындай жасқа келгенде әлі спортпен шұғылданады. Соның ішінде самбо күресімен. Енді әртүрлі деңгейде жарыстарға қатысып жатыр, облыстық, республикалық, әлем чемпионаттарына қатысып жүлделі орындар орын алып жүр. 16 жасынан 52 келі салмақта, шаршалаңның шаңын қағып, жауырыны жер ескемеген. Әлі күнге осы қалпынан танбай, ардагерлер арасындағы жарыстан да қалмай қатысып жүреді. Адамға денсаулық көп береді, зор қадымға, ешқандай ішің ауырмайды, ешқандай бәлезі жоқ, ауыр, анжерім ауырып, мінжерім ауырып демейм, келем, мұнда келіп, мұнда келіп, өзім осы спорт дүшіміна, детский спортивный школ осында үшінші, осында келіп, заниматься етем. Естігендеріңіздей, Чапай Иманғалиев 60 жылға жуық уақыт спортпен шұғылданыпты. Кәрілік шалса да белсенді өмір салтынан айнымаған ақсақалдың денсаулығы алда да сыр бермей, ұзақ өмір сүруіне тілек білдіреміз. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақыпбар, Александр Гравырев, ТДК Қырғығы, телеарнасы. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары тәмамдалды. Қадірменді ағайын, айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жиырма жетінші мамырға арналған ауа райы болжамын назарларыңызға ұсынамыз. Орал қаласында +14, +29. Ақтауда +16, +28. Ақтөбеде түнде +14, күндіз +28. Атырауда +18, +30. Көкшетауда сынап бағанасы +12, +26 градусты көрсетеді. Қостанайда +14, +26. Қызылордада +18, +31. Павлодарда ауа температурасы +15, +28-ді көрсетеді. Петропавловскте +14, +26. Талдықорғанда түнде +16, күндіз +25. Таразда +21, +27. Өскеменде ауа температурасы түнде +13, күндіз +24. Қарағандыда +13, +25. Шымкентте +12, +27. Алматы қаласында +18, +23. Ал елордамыз Астанада +15, +27.